53 жастағы пенсия не үшін аз болады? Көп адамда бұл аз болады. Адамдар шатастыратын жері 53 жастағы пенсия мен әйелдердің шығатын 61 жастағы, ерлердің 60 жастағы пенсиясы үш пенсияны бірдей деп ойлағандықтан. 53 жас ат айтып тұр ғой, 53 жастағы пенсия 60 жасқа салыстырғанда 10 жыл бұрын бер жағында тағайындалатын пенсия. Яғни получается 10 жылға стаж ойнайтын болады. Бұл жерде 53 жастағы пенсия сіздің 98-ге дейінгі стажыңыз және соңғы емес кез келген үздіксіз 36 айдағы табыс. Өзінің арнайы формуласы бар. Осылар бірге өзінің формуласы арқылы есептеліп, 98-ге дейінгі стажыңыз шығарылып, есептеліп, сіздің выгодный периодыңыз, сіздің осы екеуі нормальный болған жағдайда сіздің пенсияңыз жақсы шығады. Бірақ та әркімнің өзінің стажына байланысты өзінің максималды пенсиясы бар. Тағы айта кетейін, егер әйел адамдарда стаж 20 жыл болса, 142 мың теңге шығуы мүмкін. Егер ер адамдарда 25 жыл болса, 142 мың шығуы мүмкін. Сондықтан да әркімнің пенсиясы әртүрлі болады. Бірақ 53 жаста ешкімде 20 жыл стаж болмайды. Ер адамдар неге көп болады, өйткені олар 53 жастан шықпайды, олар 60 жастан шығады. Егер сіздер де сол 60 жастан 61 жастан шығатын болсаңыздар, сіздердің де пенсияңыз 50 жасқа қарағанда біраз көптеу болуы мүмкін. 50 жаста тек қана солидарный пенсияны жасына байланысты пенсияны тағайындалады. Ол адамдар өзінің жасына барғанда енді оған 60 жас болуы мүмкін, немесе 61 жас болуы мүмкін. Сол кезде барғанда базалық және НПФ пенсия қосылады. Шатастырмаңыздар. 50 жаста пенсияның аз шығуы міне осындан. 50 жаста пенсияны шығып болғаннан кейін дальше жұмысыңызды жасап жалғастыра берсеңіз, пенсияны ұстатып, сіздің 61 жастағы НПФ пенсияңыз бен базалық пенсияңызға көбеюіне әсер ететін болады. Пенсияға қатысты пайдалы ақпараттармен біліп отырғыңыз келсе, парақшама тіркеліп алыңыздар. Комментарий жазып қойыңыздар, лайк басып қойыңыздар, білмейтін сұрақтарыңызға жіберіңіздер. Рахмет барлықтарыңызға.